Алматы облысында шағын және орта кәсіпкерлікті қолдауға 1 миллиард теңге бөлінеді. Өңірде қабылданған дағдарысқа қарсы жоспар аясында осындай шешім қабылданды. Қомақты қаражаттың тең жартысы жергілікті қазынадан, қалған бөлігі даму қоры есебінен қарастырылмақ. Қаржылай көмек жетісу бағдарламасымен берілетін болады. Осы арқылы аймақта жаңадан ашылған және бірнеше жылдық тәжірибесі бар кәсіпкерлік нысандары ісін ілгерілетіп, қалыптасқан қиындықтан шыға алады.